көктем келісімен барша отандастарымыз «Таза Қазақстан» акциясына ерекше ынта ықыласпен кіріскен еді. Туған жерді түлетіп, оны көркейтуге үлес қосу әркімнің парызы. Бұл науқан қалай жүріп жатыр? Экомәдениетті қалыптастырып жатырмыз ба? Бүгінгі талқы осы. Ассалаума ғалейкум. Я қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі тақырып өзекті. Студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Ортамызда халықаралық жасыл технологиялар және инвестициялық жобалар орталығының сарапшысы Қайрат Мәсенов, сондай-ақ эколог Дария Ғылымжанқызы және тағы екі спикеріміз студиямызға келе жатыр. Елорда жұма кеш түсінуге болатын сияқты, кептеліс қатарымызға қосылар. Ал қош келдіңіздер дейміз алдымен. Енді өздеріңіз білесіздер, мынау «Таза Қазақстан» акциясы басталғалы көп жұмыстар атқарылып жатыр. Алдымен мемлекет басшысының бір пікірін тыңдап алайық, тақырыпқа тұздық болсын. Шын мәнінде елімізді көгалдандыру, абаттандыру үлкен мемлекеттік маңызы бар іс. Бұл бүгін шығып ертең ұмытып кететін бір реттік науқан емес. Аталған жұмыс тұрақты түрде жүргізіледі. Қазақстанымыз таза болуы қажет. Лас елге қонақ ретінде, инвестор ретінде ешкім келмейді. Бірақ ең алдымен Қазақстанның таза, көрікті болғаны біз үшін, яғни халық үшін керек. Осы акция басталғалы, енді аз деген цифрларды біз естідік, көрдік, сарлап отырмыз. Күннен күнге бұл шара өтіп жатқан айын дөп басып айту қиын. Дегенмен осы акцияға 3 миллионнан астам адам қатысты дейді, 1 миллион тоннадан астам қоқыс жиналды дейді. Жалпы осы акцияға, науқанға қатысты сіздердің көзқарастарыңыз қандай? Не айтар едіңіздер? Жақсы. Жалпы мен бастайын енді, рұқсат болса. Жалпы қазіргі таңда біз адамзат тұрып жатқан биосферада антропогендік әсердің өте жоғары деңгейінде тұрып жатқанымызды мойындауымыз керек. Антропогендік әсердің өте жоғарғы деңгейінде тұрып жатқанда халықтың экологиялық мәдениетін қалыптастыру бұл өте өзекті мәселенің бірі. Жалпы экологиялық мәдениет деген не? Экологиялық мәдениет деген бұл адам мен табиғи қоршаның арасындағы қарым-қатынастың сипатын, қоршаған ортаны қорғауға адамзаттың қандай дәрежесі, білімі, қоршаған ортаны қорғауға қандай тәсілдер бар. Осының барлық жиынтық құрылысын экологиялық мәдениет дейміз. Жалпы экологиялық мәдениет бұл қоршаған ортаның қазіргі сіздер мен біздер тұрып жатқан жай күйімен адамдардың өмір сапасын анықтайтын өте маңызды фактор деп айтуға болады. Енді бұл қоршаған орта бойынша жалпы Европа елдерін алып қарайтын болсақ, оларда өткен ғасырдың 70-ші жылдардан бастап реформалау бастады. Әсіресе мынау батыстан Европа елдері қазіргі таңда 2013 жылғы директивасы бар. Сол бойынша қоршаған ортаға өнеркәсіптен шыққан шығарлардың ластанудың алдын алу, соларды болдырмау жайында ең үздік қолжетімді техника деген бағдарламалар бар. Сол бойынша жұмыс істеуде. Ал біздің елде жалпы экологияны толыққанды реформалау аясы 2007 жылғы экологиялық кодексте ең үздік қолжетімді техника тұжырымдамасы қабылданды. Содан бері талай іс шаралар да өтті. Жаңа өзіңіз айтып жатқан «Таза Қазақстан», «Таза Қазақстан» бойынша 2019-дан бері бүгінгі күнге дейін, жаңа өздеріңіз айтып жатсыздар, шамамен 3,19 миллион адам атсалысып, шамамен 1 миллионға жуық қоқыс жинады, 1,2 миллион ағаш отырғызды. Бірақ дегенмен де қазіргі таңда экологиялық мәдениет біздің елде толыққанды қалыптасты деп айту өте қиын. Экологиялық мәдениет деген бұл үздіксіз процесс. Балабақшадан бастап, қазақша тілмен айтқанда, еңбектеген баладан бастап, еңкейген қартқа дейін балабақша, орта мектепте, жоғарғы оқу орындарында үздіксіз жастардың экологиялық санасын қалыптастыру, экологиялық тәрбие беру, экологиялық тәрбие мен экологиялық білім берудің аясында экологиялық мәдениетті қалыптастыруға болады. Осы ретте Дария ханымды әңгімеге тартайықшы. Бұндай акциялар бізде үнемі жүріп тұру керек, тек қана бір реттік акция болып қойылмау төңірегінде қазір көптеп айтылып жатыр. Расымен де бұны енді қалай айтсақ болады? «Таза Қазақстан» акциясында көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Енді біз мұны әдетке айналдыру үшін қайтпек керек? Бір қалай айтсақ болады? Бұны науқандатып, жалаулатып, бір рет жасап тастап, одан ұмытып қалып кетпес үшін?
Мен ойымша ол біріншіден білімнен бастайды, иә. Яғни, сіз айтыңыз ғой, иә, балабақшадан бастау керек, ол дұрыс, сізбен келісемін. Мен өзім экотренер ретінде, экоағартушы деп айтуға болады. Иә, мен балалармен жұмыс істеймін, балабақшадан бастап, мектепте волонтерлармен жұмыс істеп. Сол себептен білім деңгейін көтеру керек. Себебі көптеген адамдар қалай бізде ойлайды, ай, біздің менталитетіміз қалай? Егер бұл жерде қоқысты тастасам, басқа біреу келеді да, дворник, бәрін жинап тастайды да. Бірақ та бізде енді ой санамыз кішкене өзгерту керек. Сол себептен... Бүлдірген дүниені біреу жинайды, бірақ мен емес дейтін ұғым ғой. Яғни табиғатқа да шықса да, қаншама біз қоқысты көре аламыз. Сол себептен білімнен бастау керек, экологиялық реформ, білім реформы керек. Сол себептен экология деген білім енді пән ретінде енгізу кішкене қиынырақ, бірақ енді кішкене болса да классный час немесе сынып сағаты деген осындай сабақтарда кішкене осы туралы айтсақ, жақсы болар еді. Ортамызға Әлішер Тұрсын, Қазақ туризм ұлттық компаниясының ресми өкілі қосылып отыр. Қош келдіңіз. Жаңа Дария ханым өте жақсы дүниені айтып өтті. Әсіресе табиғат, қоршаған орта, әдемі жерлерге барып демалғанды бәріміз жақсы көреміз. Қолымыз қалт еткен кезде барамыз, демаламыз. Бірақ кейде ренжиміз бір жерге барсақ. Ой, шашылып жатыр, қоқыс кім тастады деген сияқты. Бірақ демалып кеткен адамның өзі де кейде артынан жинамай кетіп жатады. Мұндай проблема қаншалықты өзекті болып тұр? Біздің туризм дамыған аймақтарда қаншалықты бұл проблема бар? Расында өзекті мәселе, проблема, проблематика тіпті үлкен. Өйткені бұл жерде жай ғана турист қана емес, кейде өзіміздің отандастардың өздері де сондай неге барып жатады. Қоқыстың өзі де кейбір адам көз тартарлық табиғи объектілердің, туристік объектілердің аймағында жүрген кезде өкінішке қарай сондай жағдайларды көріп тұратынымыз бар. Ал енді бұл жерде бұның өз кезегінде сырттан келген келушіге де бір кезекті немесе өзіндік бір сигнал береді. Яғни бұлай тастауға болады екен ғой деген сияқты бір ой қалыптасуы мүмкін өкінішке қарай. Сондықтан мейлінше табиғат аялап, мейлінше өзінің тастаған қоқысын өзіменен бірге алып кетіп, немесе жол жөнекей тиісті жаңағы орны болсын, арнайы тастайтын орны болса, тастайтын жерді тастап кетсе, бізге сол жақсы жеңілдік болушы еді. Өйткені ұлттық парктің өздерінде де, немесе туристік қаланың ішіне кіретін аймақтарда да кейде мамандар жетпеуі мүмкін, саны жетпеуі мүмкін, немесе олар бір күнде барып өткен бір рейс деп айтамыз ба, немесе бір айналымға шыққан кезде екінші айналымға келгенше кейде толып қалуы мүмкін. Сол сияқты бұл жерде де айта алмаймыз, бүкіл жерде бәрі сағат сияқты өз орнымен жүріп отыр деген сияқты. Кейде сол тазалайтын ұйымдардың өздерінде де олқылықтар кездесіп жатады. Сондықтан бұл кешенді мәселе, болған енді ұлт болып ұйысып, жаңағыдай мектеп кезінен емес, тіпті балабақша кезінен дайындайтын, тәрбиелейтін бір үлкен бір мәселе деп айтуға болады. Өйткені енді мына нәрсені айтайықшы, ауруын жасырған өледі дейді қазақ, ақиқатын айтпасақ тағы келмейді. Біздің қазіргі өмір сүріп жатқан қоғамда ортақ өгізден оңаша бұзау артық дейтін заман. Одан кейін екінші дүние, бәріміз қалада тұрып жатамыз, жасыратын жоқ. Көбінің жауапкершілігі өзінің пәтерінің табалдырығынан әрі қарай менің жауапкершілігім емес деген бір ұғым бар. Соны байқайсыздар ма? Мысалға, бүгін міне үйдің чатына жазып жатыр. Ертең бізде сенбілік, құрметті көршілер, шығайық, өзіміз тұрып жатқан үйдің айналасын жинайық. Жігіттер, қыздар, барсыздар ма, азаматтар, күректеріңізді ала шығыңыздар десе, а куда дворник смотрит? Зачем мы кому слугу платим деген сияқты даумен жаңа көрдім. 300 хат бір-бірімен 40 ана жерде. Осындай бір ортақ жауапкершілікті қалайынан біз енгізуге болады? Я балабақша, я балалар деп айтып жатырмыз. Ол кейінгі толқын. Ал біздің толқын, қайреке, сіздердің алдыңғы толқын бар. Оған қалай түсіндіреміз? Жалпы дұрыс айтасыз, сіздің сұрағыңыз. Мынау біздің елімізде қазір халықтың экологиялық мәдениетін дамыту тұжырымдамасы 2024-2029 жылы аралығында тұжырымдама бекітілді. Үкіметтің қаулысымен бекітілді. Сол қаулыс бойынша бізде мынау тұрмыстық экобелсенділік деген бар. Тұрмыстық экобелсенділік деген не? Үйде кәдімгі қарапайым су мен энергияны ұқыпты пайдалану, үнемді пайдалану, қоқысты сораптау, ағаш отырғызу, сосын кейін сенбіліктерге шығу. Бұл жаңағы халық бір шетінен, жаңа сіз өте дұрыс айтып жатсыз, біз өзіміз бар жоғы 20 миллионнан асатын халықпыз, бірақ
суды пайдалану бойынша, бүкіл әлем бойынша суды ең көп пайдаланатын 10 мемлекеттің ішіне кіреміз. Мынау Аква статус деген бағдарламаның жаңағы статистикасы бойынша біздің елде жаңағы жан басына шаққанда судың пайдалану 1,131 мың шекше метрге жетеді екен. Бұл егер бір адамға тәулігіне шақсақ, 3,16 мың литр тәулігіне. Көрдіңіз бе, ол себеп қандай? Бірінші, тариф арзан, өте арзан, судың сұрауы бар деген жоқ. Екінші, екі тұрмыстық мәдениет жоқ деп айтуға болады. Енді осының арасында айта кетейік, мемлекет президентінің 2020 жылғы жолдауында ұлттық жаңағы даму жоспары бар. Сонда айтыла кеткен 5 жылдың ішінде орман алқабына 2 миллиард ағаш егуіміз керек, елді мекендерге 15 мың ағаш егуіміз керек. Енді түк істелмей жатыр деп айтуға келмейді. Аулақпыз онда. Иә, істелініп жатыр. Жас мемлекет біз, тәуелсіздік алғанбыз дегенмен, бірақ сананы ояту экологиялық. Мен мұнда айта кетейін, бізде елімізде енді балабақша, орта мектептерді қоспағанда 35 жоғарғы оқу орындары экология пәні бойынша әртүрлі мамандарды таңдайды. Тіршілік қауіпсіздігі және экология негіздері, экология басқасы. Соңғы жылдары жаңағы оқу процесіне жаңа инновациялық пәндерді де енгізді. Бірақ дегенмен де сол салада жұмыс істеген өндірістік тәжірибесі бар адам ретінде айтатыным, бізде теория мен практика сабақтастық жоқ. Болашақ мамандар тек қана теорияны оқиды, практикадан жоқ деп айтуға болады. Яғни экологиямен айналысу керек, біздің сапқа қосылу керек. Су жаңа мамандардың өзі құрғана теорияны кеміріп, практикадан қолысып қалып отыр дейсіз ғой. Енді нақты менің ұсынысым дуалдық жүйені енгізу керек. Дуалдық жүйе деген не? Европа елдеріндегі сияқты 70-80% практика, практикадан нақты өндірісті өту керек. Тек 20-30% ғана теория. Сонда адамдардың қалыптасуы, яғни экологиялық сана сезімі қалыптасады, экологиялық жауапкершілік, экологиялық мінез құлыққа қалыптасады, экологиялық білім пайда болады, тәрбие пайда болады. Осының аясында біз экологиялық мәдениетті қалыптастырамыз. Енді Дария хан, жаңа сұрақты өзіңізге де қояйыншы. Жаңағы Қайратымыз айтып отыр, мәселенің шетін қозғай отырып, тіпті осы бағытты үйрету керек мамандардың өзінде біз теоретик қана қып шығарып жатырмыз дейді де, ол да өзекті проблема екенін айтып отыр. Заманауи теориясы болса. Иә. Жақсы. Енді осы жерде жаңа сұрақты қойғым келеді. Жалпы қоғамға осы экологиялық мәдениет, қоршаған орта, табиғат туралы айтып жатқан кезде бұл екінші сортты проблема сияқты болып көрінеді. Егер біз экология туралы айтсақ, 15 жыл бұрын, мен 15 жыл осы экологиялық жобалармен айналысып жүрмін, 15 жыл бұрын маған көптеген адамдар айтқан еді, экология, сен экологияң кімге керек деп айтқан, менің экологиям емес, ол біздің экологиямыз, ол біздің үйіміз. Сенің экологияң деген бір түрлі естіледі екен қалай болғанда. Яғни кішкене біздің экологиялық мәдениетіміз, мәдениеттің деңгейі кішкене төмен болған. Ал қазір бізде экоблогер, экотренер, эко-консультант, экологист деген осындай бір адамдар пайда болып жатыр да. Сонымен қатар, егер біз осы экологиялық тақырып туралы айтсақ, мен ойымша осындай бір телеарнада осындай мәселені көтеру керек. Не болмаса, социальный сети, яғни әлеуметтік жүйе арқылы да инфлюенсер бізде бар, көптеген блогерлар, миллионниктар бар. Егер олар кішкене осы мәселені көтеріп отырса, олардың подписчиктері, олардың оқырмандар кішкене мүмкін осы туралы ойлайтын шығар. Бірақ та біздің блогерларымыз не шарикті құртып, не басқа нелерін жасап, я осындай экологияға әсер, біздің қоршаған ортамызға әсер ететін нәрсені жасап, кішкене басқаша көрсетіп жатыр, үлгі көрсетіп жатыр. Ал егер осы инфлюенсер, біз субботника шығып жатырмыз, біз ана жерге барып жатырмыз, біз ағашты отырғызып жатырмыз, я келіндер бізді кішкене енді осындай белсенді болыңдар деп айтса, жақсы болар еді. Яғни экологиялық талаптарды, дүниелерді трендқа шығарса дейсіз ғой? Иә.
Яғни біз айтамыз ғой, СМИ четвертая власть. Сол себептен телеарна арқылы подкаст болса, Инстаграм болса, көптеген арналар бар ғой. Сол арнадан біз сол туралы көбірек айтсақ, кішкене ой-санамыз өзгеретін шығар. Ана Овертон терезесі туралы бір сұхбатта жақсы әңгіме болып еді ғой, екі жаққа да жұмыс істейді деген сияқты. Сондықтан да бұл жердегі маңызды дүние жалпы сен белсенді болуың, табиғатты ластамауың, ол тренд, және де ластаған адамның былайша айтқан кезде бетіне ұят болып салқып басатындай деңгейге жетуіміз керек қой сонда. Енді Әлішер мырза, табиғаттың тамаша жерлері бар екенін төңірегінде жаңа айттық, иә. Өткен айда ғана қателеспесем мен бір материалды көрдім, осы телеарналарда шықты. Керемет бәленбай мың жылдық тарихы бар тастарды, тастарға жазылған керемет суреттер. Еліміздің оңтүстік өңірінде қателеспесем. Соның бұзғаны өз алдына жаңағы жазуларды. Оны ғалымдар бір жағынан зерттеп өлек, екінші жағынан ары бері өткен адамдар здесь был мура, серік қосу, махаббат деген деген сияқты. Осы Бурабайдың өзіне тұр ғой. Иә, ана жұмбақтасты. Жұмбақтастың өзінде де сол проблема болып жатыр. Осыны алдын алу үшін бір қадамдар жасалу керек пе? Енді ол көзіміздің қарашығында өзі айналдырған көп дүниеде емес, соны сақтап қалу үшін. Иә, бұл нәрсені енді біз айта-айта қаншама не қылдық қой. Енді айта-айта Алтай жамалапам қартайды деген әңгіме. Иә, иә. Дәл солай болып отыр ғой. Енді тыңдайтын құлақ болса, айтылатын нәрсенің бәрі айтылып жатыр. Біз енді ұлттық компания тұрғысынан жаңағыдай қоқыс мәселесі бар, оны жинау тұрғысынан енді мысалы әртүрлі жарыстық, конкурстық деңгейде, байқаулық деңгейде плогинг дейтін арнайы жобалар бар, жаңағы жарысып жүріп қоқыс жинау, кім бірінші келеді деген сияқты, кім көп жинайды деген сияқты сондай бір шараларды ұйымдастырылған біздің ұлттық компанияның атынан. Одан кейін мынау экомәдениетті қалыптастыру, жалпы мынау қоқысты қайта өңдеу мәселесіне ерекше көңіл бөлінген жөн деп есептейміз, қазір сіздің сұрағыңызға келіп. Өйткені біз енді Европада біршама уақыт бір білім алдық, Швейцарияда тұрдық. Сол кезде мынау сырттан сен үйіңнің ішінде пайдаланған дүниелерді кейін қоқыс қып шығаратын болсаң, қоқысыңды міндетті түрде сұрыптап, қағазын қағазға, әйнегін әйнекке, шынысын шыныға, жаңағыдай өңделмейтін азық түліктің, яғни қалдықтарын бөлек, және жалпы аралас жаңағыдай ең өзгермейтін деген қоқыс түрлерін бөліп-бөліп орнына қоясың. Егер оны орындамайтын жағдайда, онда сенің адресіңнің бүкіл барлығын мемлекеттік жергілікті атқарушы органдар біледі, саған почтаңа жаңағыдай айыппұл келеді. Сұрыптамаған үшін, өйткені, иә, егер де сен осыған өзің істемейтін болсаң, онда сен одан екі есе немесе үш есе ақы төлеп, сенің орныңа басқа біреу сұрыптап беруіне келісуің керек, немесе өзің сұрыптауың керек. Екеуін біреуін таңда. Иә, екеуін біреуін таңда. Егер жаңағыдай әр қоқыс тастағаныңа $50 төлеуге қалтаң шыдаса, онда жақсы, тастай бер, тастай бер. А егер ондай болмаса, жаңағыдай мейлінше не бұл, мейірімді бұл, ортаңа, айналаңа жаңағыдай шыныны бөлек, нені бөлек, сұрыптап бізді сол университеттің қабырғасында бізге үйрететін соң. Яғни әжетханада қолданған қағазынан басқа нәрсенің бәрі өңделетін, қайта өңделетін. Сондықтан Швейцарияда қоқысты импорттайтын, экспорттайтын, импорттайтын, өздеріне шақы, өздеріне алып, өздерінің несінде заводтарында қайта өңдейтін. Сол арқылы олар қоғамға, табиғатқа былай ашық жарқын болып отыр. Осы бір назарға ұстайтын нәрсе, өйткені Астананың қоқысының полигонында өткенде жанғанын көрдік. Ақтауда да жаңа өрт болған, соның салдарынан қаладағы адамдар жаңағыдай тыныс ала алмайтындай жағдай жетті мысалы. Иә, Әлішеріміз, сөзіңіз аузыңызда, иә? Иә, осы дүниеге келмес бұрын Дария ханым жаңа инфрақұрылым төңірегінде бір әңгімені шетін шығарды. Сұрыптау жақсы, бірақ енді мен өзім волонтер ретінде Дармарка деген іс шара ұйымдастырып жатырмыз қыздармен, балалармен. Бізде қандай проблема? Біз мысалы шыны болса, я пластиктің жеті түрі бар, соның бәрін жинау үшін бізге енді переработчиктер керек. Қазір бізде проблема, біз шыны қай жерге оны тапсыратын переработчик жоқ, тек қана оңтүстік Қазақстанда. Ал біз
Астанадан оңтүстік Қазақстанға оны апару, білесіз ғой, логистика. Қысқа айтқан кезде алып сұрыптадық, ал қайда апарамын деген әңгіме болды ма? Иә, иә, иә. Бізде енді кішкене-кішкене болса да бар переработчиктер, бірақ көптеген осы қоқыстарға переработчиктер жоқ, яғни шыны немесе бірнеше пластик. Тамаша мүмкіндік, егер осы нәрсені қолға алатын болса. Бизнес жүру үшін де оған белгілі бір көмек преференциялары қажет шығар, себебі ол істі бастап кетуде оңай шаруа емес. Шыны өңдеу зауытындағы мен сол кәсіпкерлермен сөйлестім, Шымкенттегі ғой, иә, қателеспесең, сол жақта орналасқан. Бізге оны жағы өнімімізді басқасын Қазақстанға сатқаннан гөрі шетелге экспорттаған анағұрлым ыңғайлы. Оның жағы өзіндік құны дейді, себестоимость өте қиын. Сондықтан егер де мемлекет тарапынан оны белгілі бір субсидиялар мен көмек қажет болмаса, бізде қайта өңдеу шаруасы қалайынан осылайынан бықсып жатыр, солай жата беретін сияқты. Жағы енді сұрақтың екінші бөлігіне көшейік. Екінші бөлігіне көшейік. Қорғау мәселесіне. Иә. Өкінішке орай, мынау Бурабайдың өзін алайық, алысқа бармай қояйық. Бурабайдың өзінде біз осы дәл үш апта бұрын мен өзім болдым. Жамбық тасының айналасында инспекция жасадық, қарадық, қалай баруға болады, қалай өшіруге болады деген сияқты. Өкінішке орай, анау қолданылған краскалардың сапалылығы соншалықты жай суға кетпейді. Жаңағыдай жоғары қысымды аппаратурамен біз қосып көрдік. Сол арқылы бір әріптің өзін 3 сағат өшірді. Ойбай, ә. Енді оны бұған дейінгі болған әріптестеріміз ол олқылықтың орнын толтырамыз деп жаңа красканың үстінен кейде басқа сол тастың түсінен бірде краскамен екінші слой краска ұрады. Сол кезде қабат-қабат краска болады, анау жаңағыдай үстінен қалыптаса береді. Мыналар келіп жазып кетеді, барады да біздің мамандар барып жаңағы үстін не қылып жарысып жүрміз дейсіз ғой, жұмақтасып жарысып жүр, өкінішке орай, иә. Енді бұл жерде біз енді неміс компаниясы бар осында, белгілі атын атап түстемей қояйын, бірақ сол компания осы бір апта бұрын тағы да барып инспекция жасады, сөйтіп жаңағы өлшіруге болатын арнаулы нені Алматыдан алдырды аппаратты, сол арқылы судың қысын өзгерту және басқа аппаратурадан күші арқылы қосып көрді, тасқа зақым келген жоқ, бірақ нені өшіре алдық әріптерді. Сондағысы мынау шамамен осындай бір трибунаның бір төртеуінен келетін тас, үлкен тастың көлемін шамамен 3-4 сағат істеді. Бұл өкінішке орай су жақын болғанымен бензинді көп талап етіп отыр. Яғни біз жұмбақ тастың несін қазір осы жылға өкінішке орай ауа райының өзгеруіне байланысты осы жылға болмай отыр, келесі жылға жоспарлап отырмыз енді әріптестермен бірлесе. Жұмбақтастың бір өзінің жаңағыдай жазуларын кетіру үшін кемінде 500 литр бензин керек екен. Мәссаған. Өйткені жаңағы тарихта өздерінің атын қалдырғысы келетін кейбір біздің қонақтарымыз, деп айтайық, сол өздерімен бірге жаңағыдай краскаларды алып, өздерінің тасқа махаббаттарын білдіре ма, немесе жаңағыдай өздерінің қай өңірден келгенін білдіре ма. Бұл өте бір қасірет. Саналық тұрғыда қарап отсақ, енді оны тазалаймыз деп айтып отырсақ, тазалағаннан кейін жалпы соның айналасында жоламайтындай бір тәртіп енгізуге бола ма? Оны бұлай жасауға тырысқан, бірақ кейбір қонақтар кей кезде ұлттық парктың мамандарына жұдырғала жүгіргенін естідік. Яғни мен келдім, мен шығамын деген сияқты тастың бәрін айналасын қоршауға тырысқан, бірақ сонда да қонақтардың жаңағыдай бетін қайтара алмайды. Бұл жерде тек қана енді белгіленген бір 2-3 пункті белгілеп, сол пункте жаңағыдай кәдімгі осы қазмедеге кіретін кездегідей жаңағыдай қоршау, жаңағыдай несімен қалтасын бәрін тексеріп кіргізетін болмасақ, басқаша бұны былай жүйелеп отыратындай қазір сол жерде енді катамаранмен барады ғой, соның басында тұрып, егер де барып бірдеңкесіне катамаранға отырғанша, яғни отырғанша мәселе қалтасын түгел тексерген, соған бармасақ білмеймін енді. Иә, қайыркен, сізді иә, ереже. Мұнда енді экологиялық мәдениетті айтып жатқанда, мен қысқаша енді халықаралық жасыл технология және инвестициялық жоба болғаннан кейін айта кетейін, мұнда экологиялық мәдениетті қалыптастыру бірінші басшыға да байланысты деп ойлаймын. Айта кететін жоқ, біздің басқарма төрағасының жаңағы қолдауымен бізде өзімізде жаңағы халыққа жаңағы экологиялық мәдениетті дамытудың тұжырымдамасына сәйкес 9 принципі бар. Сол 9 принцип біздің орталықта істейді. Оның 9 принципінің бірі мәдениетке бейімделу принципі болады. Мәдениетке бейімделу, енді біз көп ұлтты халық болғаннан кейін ол ұлттың ерекшеліктерін, дәстүрін ескере отырып екі мәдениетті қалыптастыру. Бізде қазіргі таңда нақты айтатын болсақ, жаңа айтатындай басқарма төрағасының басшылығымен әр бейсенбі сайын
ұлттық киім киеміз, өзіміздің қазақтың ұлттық киімін, қазақша сөйлейміз және әр кабинетте жаңағы қоқыстарды сұрыптайтын үш жәшік тұр, эколог болғанның өзінде. Мұнда енді сөздің орайы келгенде айта кетейін, біз енді біздің орталық, халықаралық отақ нағыз осы экологиялық мәдениеттің, экологиялық дамудың қақ ортасында айналысатын орталық деп айтсам болады. Өйткені біз 2020 жылдан бастап мынау өндірістерден қоршаған ортаға шығатын улы зиянды заттардың өнеркәсіптің жаңағы зиянды заттардың қысқарту мақсатында ең үздік қолжетімді техникалар принципін енгізу. Қазіргі таңда 2023 жылы 16 анықтамалық жазылды. 16 анықтамалық ең қоршаған ортаға зиян келтіретін 50 өнеркәсіпті қамтиды. Соларға қоршаған ортаға келтіретін зиянның көрсеткіштерін адамның денсаулығына қоршаған ортаға зиян келтірмейтіндей деңгейге түсіріп көрсеткіштер белгіледік. Оларға қол жетімді техниканы көрсеттік. Сол бойынша олар 10 жылдың ішінде сол дәрежеге жетуі керек. Сонда талап қойып отыр ма? Иә. Енді бір мұнда айта кететін мәселе, жаңағы халықтың экологиялық мәдениетін дамыту тұжырымдамасы 2024-2029 аралығында дедім ғой, 9 принцип бар. Бірінші тұрақты даму принципі, адамдардың жеке жауапкершілік принципі, экологиялық тәрбие принципі, интеграция принципі, сосын кейін бизнестің жауапкершілік принципі, мұнда жаңағы ESG дейміз ғой, жаңағы қоршаған орта, әлеуметтік жауапкершілік, корпоративтік басқару. Мұнда біздің орталықта осының бүкіл қағидаттары ескерілген. Енді принциптер бар, бірақ принциптердің принципиалды тұрғыда орындалу үшін не істеу керек? Енді ол талаптар бар жарайтын. Орындалу үшін жаңа мен айтып кеттім. Әр кәсіпорында қазіргі таңда бүкіл әлемге белгілі жаңағы ағылшынша ESG дейді, Environment, Social, Governance, жаңағы қоршаған орта, әлеуметтік жоғарғы және корпоративтік басқару. Әр ұйым ең бірінші экологиялық жауапкершілікті мойнына алу керек. Экологиялық мәдениетті қалыптастыру керек. Өзінің жаңағы жұмыскерлерінің санасын, мінез құлқын экологиялық мәдениетке үйретуге шақыру керек. Бұл өте ұзақ процесс. Сол арқылы ғана біз адамдардың санасын экологиялық мәдениетке қалыптастыра аламыз. Енді тағы бір дүние, сіз жаңа ағаш отырғызу төңірегінде айтқан едіңіздер. Бізде бір дерек бар, экранға беріп қойыңыздаршы. Көгалдандыру жоспары экология табиғи ресурстар министрлігінің 2025 жылға арналған. Жалпы 2 миллиард түп ағаш егілу керек. Облыстық әкімдіктер 1,6 миллиард түп ағашты, оның ішінде министрлік қарамағындағы ұйымдар 432 миллион, табиғат жанашырлары 201 дейді. Енді бұл үлкен шаруа, үлкен меже. Бұл шаруа қалай орындалу керек? Қалай егеміз? Кейде осы мынау жоспарда біз міне қараңызшы, мысалы, көгалдандыру жоспары 21-25 жоспар жазған кезде қағаз күйінде бәрі жақсы, кейін кезде өкінішке қарай дейтін фактілер көп кездеседі. Кейде ағаштарды еккенін біз теледидардан көрсетеміз, егілді деп. Артынан қалайынан қурап жатқанын көреміз. Осын бір жүйеге қалай келтіреміз? Еккен күннің өзінде де ертеңгі күні қалыпты болып өсіп кету үшін. Біріншіден маман керек. Яғни егер біз ағашты отырғызсақ, өзіміз барып лопата алып салмаймыз ғой, бізге маман керек. Қандай ағашты қалай, қашан оны отырғызу керек, оның бәрін айту керек. Сонымен қатар қандай тағы, егер біз отырғызсақ, оны балансқа отырғызу керек. Яғни мектеп болса, немесе балабақша, немесе кімге бала. Біреудің қарамағында болу керек. Иә, енді оны суару керек, арасында кішкене тазалау керек. Сол себептен оны жай ғана отырғызып тастамаймыз ғой. Қаншама осындай үлгілер болған, біз, мен өзім қатысқан, я отырғыздық. Бір-екі жылдан кейін оның бәрін алып тастайды, себебі енді оған ешкім қараған жоқ, күткен жоқ. Сол себептен осы ағаштар кішкене енді алып тастау тура келеді. Тура келді, иә. Енді мысалға біз анау жаңа айтып қалдық қой, әшірімізді. Расымен де енді неге бізде махаббат әлі жаңа трендтер керек дедіңіз ғой, экологиялық белсенділік арту үшін басқа деген сияқты, әркім өзін сол табиғатқа тікелей жауапты екенін түсіну үшін бір экологиялық трендтерді неге енгізбеске деп бүгін ойланып отырдым да, жұмыста осы тақырыпқа дайындалып отырмын. Мысалға анау үйленіп жатқан кезде есімізде жаңағы барып құлы біледі мысалға, иә, үйленген кезде құлы біліп жатады. Мен мынау семей жақтың тұрғынын, сол жақта ағаштың басына барып шампан іліп кететін мысалға, ондай да бір дәстүр болды. Сол сияқты мысалы махаббат аллеясы деген сияқты бір ағаш егуге мүмкіндік беретін, бәлкім бір парктың бір шетіне бөліп берсем екен,
мысалға жаңа үйленген қыз бен жігіт барып шампанды ағаштың басына лақтырмай, керісінше сол жерге барып көшет отырғызып, астында мысалға атын жөнімен бірге жазып қойсын, кейін бала шағасына да өзі күтіп баптаса да 5-10 литр суын әкеп сол жерде күтсе де, кейін еселік болып балаларды көрсетеді, мынау шешең мен әкеңнен қалған анау атаңнан малғанша талғалсын деп, сондай бір дүниелер бастау керек пе әлде? Не ойлайсыз, осындай бір трендтер керек пе? Бізде бұндай бір жақсы не бар ғой, дәстүр дейміз бе, немесе мынау салт дейміз бе, наурыз келген кезде көшет отырғызамыз ғой, сол бір жақсы нәрсе, бірақ жалпы адамзат қатысу үшін, немесе біздің отандастардың барлығы қатысу үшін, бұл біздің жерлестер, отандастар көбіне туған күндерін, яғни өзінің туған күніне арнап көшет отырғызса, меніңше жаңағыдай шамды үрлегеннен гөрі сол көбірек пайда әкелетін шығар. Өзінің өміріне тікелей қатысты, иә, сен осы жер бетінде мынау қазақстанда тұрғаның үшін, осы бір жылда енді осы ауасын жұтып неткенің үшін деген сияқты, бір табиғатқа бір сенің де бір жаңағыдай қайырымың болсын деген сияқты, бір жылына бір рет өзінің туған күніңе арнап бір көшет отырғызып қойсаң, оған арнаулы бір парк немесе бір арнаулы бір аймақ белгіленсе, бәлкім осы арқылы біз халық болып үй сатып алатын шығармыз, бәлкім сол арқылы жаңа бір үлкен бір туристік дестинацияда ашылуы мүмкін. Енді бұл бір мәселе. Енді біз жаңадай сіздер өнеркәсіп тұрғысынан айтып жатсыздар, енді біз қонақ үй тұрғысынан келейік, мысалға бүкіл әлем бойынша қазіргі уақытта мынау саналы туристердің саны арту үстінде, саналы туристердің артуы олардың қонақ үйлерді таңдауына да әсер ету үстінде. Яғни туристер, саналы туристер қазіргі уақытта эко-френдли дейтін, жалпы экологиялық тұрғыда жақын, жалпы бүкіл формасын, құрылысының бәрін экологиялық тұрғыда үйлестіре білген қонақ үйлерді таңдау үстінде. Яғни осы арқылы әлемдік осындай қонақ үйлер әдеттегі қонақ үйлерге қарағанда 20-25% артық табыс табу үстінде. Яғни бұндай поколение, ұрпақтар алмасу үстінде, яғни жаңа келе жатқан ұрпақ осындай бір немен келе жатыр, өзінің толқынымен келе жатыр. Бұл толқынды біз енді Қазақстанға да келіп қалады, біздің арамызда да жүр ондай жігіттер мен ұл қыздар, ол жалпы үлкен бір толқынның өкілдері. Сол сияқты біз осы арнаны бетке ұстап, қазіргі уақытта Қазақстанда Эко-Нетворк дейтін арнаулы құрылым бар. Сол құрылыммен бірлесе бүкіл Қазақстандағы қонақ үйлерді жалпы жасыл экономикалық принциптерге негізделген арнаулы сертификациядан өткізуге жол ашып отырмыз. Яғни сол арқылы олар жасалып жатыр. Олар арқылы Букингте болсын, басқа жерлерде болсын, ол қонақ үйлерге жаңағыдай жасыл жапырақ арқылы жаңағыдай рейтингісі беріледі. Тамаша. Енді біз бағдарламаның соңында бізге сауалнаманы беріңіздерші. Біздің 500,000 оқырмандарымыз бар Хабар телеарнасында. Және де біз экомәдениетті қалыптастыру үшін қалай қалыптастырамыз деген сауалды қойған едік. Көрермендеріміз біздің Хабардың инстаграмдағы оқырмандары не деген екен? Экологиялық талаптарды күшейту дегенге 25%, балабақша мектептен бастап үйрету 28%, тазалық науқанын жиі өткізіп тұру керек дегенге 16%, жазаны қатаңдату дегенге 31%, ішінде көбірек екен. Енді қашан қатаңдата бересің? Бізде енді саналы тұрда келуіміз керек сияқты бұл нәрсеге. Жағы айуға намаз үйреткен таяқ деп тоқпақтай беруге де болмайды. Енді рахмет, бұл біздің бірінші және де соңғы кездесуіміз емес, алдағы уақытта бұны өзіңіз айтқандай жиі талқылап тұрайық. Иә, бүгінге осы. Хабарда болыңыздар.